1993 жылдың 15-ші қарашасында қазақстан өзінің ұлттық валютасын шығарған еді ксро ыдыраған соң ұлттық валюта енгізу өте маңызды әрі өте қажет шаралардың бірі болды Тенге небәрі бір жыл ішінде жасалып шықты қазақстан ақшасының алғашқы партиясы Лондондығы харрисон сонс фабрикасында басылса алғашқы қазақстандық монета германияда соғылған Тенге 1995 жылға дейін шетелде басылып келді ал осы жылдың мамыр айында қазақстан ұлттық банкінің банкнот фабрикасы салтанатты түрде есігін айқара ашқан еді банкнот шығаратын отандық кәсіпорынды құру үшін ұлы Британияның атақты томас делару компаниясы серіктес ретінде таңдалып сол компаниямен толық өндірістік циклы бар банкнот шығаратын құрылғы мен технологияны жеткізу туралы келсім шартқа қол қойылды айта кетей, қазақстан республикасының ұлттық банкі ел аумағы бойынша ұлттық валюта шығаратын жалғыз эмитент болып табылады бүгінгі күні қазақстан республикасының ұлттық валютасы өзінің дизайны мен жоғары қорғалу деңгейі бойынша сәтті купюралардың бірі болып танылады ақшаны қолдан жасау тәсілдерін қиындату үшін қазақстан республикасы ұлттық банкінің мамандары ақша белгілеріне қорғау элементтерінің кешенін еңгізеді. мысалы банкноттардың қағазының өзіне тән сықыры болады жарыққа қаратқанда су белгілері қорғаныш шіптер, біріктірілетін элементтер банкноттың еңіс бұршы өзгерген кезде айқындалатын жасырын бейнелер түрлі түсті ауыспалы бояумен орындалған элементтер көрінеді қолмен сипағанда банкноттың беткі және сыртқы жағында арнайы бедерлі мөрді сезінуге болады мұның бәрі комбинацияда банкнотты қолдан жасау ықтималдығынан қорғайды сонымен қатар жалған купюраны нағыз купюрадан ажырату үшін сез қара айналдырып қара әдісін ұстану қажет жалған банкнотты нағыз банкноттан ажырату үшін кез келген адам банкноттардың Түп нұсқалығының кем дегенде екі үш көзге көрінетін белгілерін анықтай алу керек Түп нұсқа банкнотты жалған банкноттан арнайы жабдықсыз қалай ажыратуға болатындығы туралы кеңестер біріншіден банкнотты сипап қарау арқылы сезіну керек банкнот қағазының өзіндік сықырлайтын ерекшелігі бар барлық банкноттарға бедер жасайтын арнайы мөр енгізілген егер саусақпен қазақстан ұлттық банкі атауын немесе архитектуралық бейнелерді қазақстанның картасын сипап қарасақ бедерді сезінуге болады сондай ақ барлық банкноттарда көру қабілеті нашар адамдарға арналған белгілер бар олар банкноттың төменгі бөлігінде орналасқан бұл дөңез жоғары бедерлі элементтер сипағанда айқын сезіледі екіншіден банкнотты мұқият қарап шығу керек басында жалпы көру арқылы әсер қалыптасады ақша белгісі таза айқын контрастылы әлде дақтары немесе аққан бояу іздері бар лас па банкнотты жарыққа қаратып зерделегенде сіз аңыздағы самұрық құс түріндегі су белгісін және номиналдың сандық бейнесін көре аласыз банкнотты жарыққа қаратып магниттік және қағаздың бетіне жазулары бар пунктерлер түрінде шығатын сүңгіме металдандырылған деп аталатын жіпті тексеру керек жарыққа қаратқанда ол тұтас болуы тиіс үшіншіден банкнотты айналдырып қарау қажет мың теңгеден жиырма мың теңгеге дейінгі банкноттарда банкноттың еңіс бұрышына қарай өзінің түсін жасылдан алтынға өзгертетін спарк қорғау элементі бар банкнотты әртүрлі бұрыштарда баяу айналдырып бұрған кезде түрлі түсті жолақтың элемент бойымен қозғалуын көруге болады екі және 5000 теңгелік банкноттардың сыртқы жағында голографиялық жолақ бар голограммадағы суреттер жалтырайды және динамикалық әсері болады бұл үш әдіс сізге банкноттың түп нұсқалығын арнайы жабдықсыз анықтауға көмектеседі